Ali ibn Abu Talib'дің өсиеттері. Ali ibn Abu Talib Мұхаммед пайғамбардың немере інісі, күйеу баласы, сахабасы, 4 халифаның 4-шісі, исламды алғаш қабылдаған балалардың қатарынан. Әрдайым есіңізде болсын, рахаттанудың уақытша екенін, ал зардабының мәңгі екендігін. Тіс жарып айтпаған сөзіңнің иесі сен, ал тісіңді жарып шыққан сөз сенің иең. Аз садақа бергеніңе ұялма, ештеңе бермегеніңе ұял. Дүниеден білім артық, өйткені дүниені сен қорғайсың, ал білім сені қорғайды. Ешқашан қорқақпен ақылдаспа, ол шешім қабылдауыңды әлсіретіп, түймедейді түйеде қылып көрсетеді. Ақымақ әйелдер күйеулерін құл қылып, өздері құлдың әйеліне айналады. Ал ақылды әйелдер күйеулерін хан қылып, өздері ханшайымға айналады. Көріктінің барлығы жақсы емес, ал жақсының барлығы көрікті. Менің бақытым күнімнің күнәсіз өткенінде. Даналыққа жетер байлық жоқ, наданнан асқан кедейлік жоқ, тәрбиеден асқан мұра жоқ, ар ұжданнан асқан қорған жоқ. Ақылды адамның тілі жүрегінде, ал ақымақтың жүрегі тілінде. Наданмен айырылысу дананы кездестіргенмен бірдей. Нағыз ақылды сөзді қысқа әрі нақты сөйлейді. Білмедім дегенді ұмыту өзін өзі абыройсыз етеді. Күнәлардың үлкені өзіңде бар күнәмен өзгелерді айыптау. Кім өз туралы күмәнді абырой қалыптастырса, өзгелер ол туралы жаман ойласа, ренжімесін. Адамдар білімге қарағанда тәрбиеге мұқтаж. Шешендігіңді саған тіл үйреткен шешеңе қолданба. Ең жақсы байлық өзгенің байлығына мән бермеу. Жақсы әйелден асқан байлық жоқ. Күнәлі амал жасама. Бір рет болса да, әдетке айналса үлкен қасірет. Адамдар жат ұғымды жауындай қабылдайды. Жас жүрек бос жатқан егінді жер сияқты. Не ексең, соны өндіреді. Достың көре алмауы оның достығының күмәнді екенінің белгісі. Қайғының кезіндегі сабырсыздық қайғыны еселейді. Егер сен бір нәрседен қорқсаң, сонымен айналыс. Өйткені қорыққаныңнан қорқынышың үлкен. Бірде Алиден сұрапты: аспаннан кең не бар? Таудан ауыр не бар? Теңізден бай не бар? Тастан қатты не бар? Оттан қауіпті не бар? Аяздан суық не бар? Удан азапты не бар? Содан Алидің жауабы: аспаннан кең ол шындық, таудан ауыр ол жала жабу, теңізден бай ол бақытты жүрек, тастан қатты ол 200-дінің жүрегі, оттан қауіпті ол қаншер патша, аяздан суық
сені кемсіткен адамға ісің түсу. Удан азапты, ол сабырлық.